Ассалаумағалейкумдар! Міне, құдай қаласа, өзіміздің ойлап тапқан қазақстандық өнім, соңғы 5 жылдан бері қарай ойлап тапқан өніміміз. Міне, құдай қаласа, 5 жылдан бері қарай тапқанбыз енді бұны. Міне, бір тышқан шешесі, кішкентай баласы. Бұны өзіміз өңдеп, өзіміз өндіріп, өзіміз өсіріп, пакетке салып, упаковкалеп, жаңағы мынау станок болады, бұл завод. Осы завод арқылы істеп, осы завод арқылы құрастырамыз. Бұл завод өзі Қытайдан келген. Бұның бәрі, мына сыртында пакеті де Қытайдан келген. Мына тышқандар енді Қазақстанның тышқандары. Бұны енді сыйлыққа берсеңіздер болады. Ескерте кетейін, екіқабат әйелдерге беруге болмайды, ұзақ сақтауға да болмайды. Алған кезде ойнап ойнап лақтырып жіберу керек. Енді сыртында пакетін көріп тұрсыздар, бантигін көріп тұрсыздар. Кейінгі 30 жылдан кейінгі ойлап тапқанымыз.